billahi minashaitanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima 'allamtana ve zidna 'ilman ve 'amalan ve tuqan ve ihlasan ya rabbil alamin. Amma ba'd. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. İnşallah Allah Subhanahu ve Taala'nın kalavımen nefsin terbiyeli tahribindagi derslerimizde her qara jalastıramız. Biz sizlermen tövbe babına kelip tövbege qatıstı meselelerde üyrenip jatırmız. Jäne ötken dersimizde jalpı tövbenin şartları bolğan ökünü jäne künäni tastau degenimiz ne, ökünü degenimiz ne, jäne bel buu, yağni osı isti tastaymın dep şeşim kabıldau, onun kalay bolatındığı jayında söylegen bolatınbız. Kelesi imamdarımızdın tövbege katıstı kozgagan meseleleri jalpı adamnın bir künadan tövbe etip ikinci bir künanı istep jüruü mümkün be? Bul adamnın tövbesi tövbe bolıp sanaladı mı? Osı mesele. Jalpı негізгі Алла Тағаланың бізден талап ететін шынайы тәубесі Құранда келген тубу иляллахи тәубатан насуха, шынайы тәубе етіңдер деген, яғни жалпы күнәлердің барлығын қолдан тастау, қолдан келгенше күнәлердің барлығын тастау және ешқандай күнәні істеуге ниеттенбеу. Осы шынайы тәубе болып табылады. Және адам тәубені тастаған кезде, немесе күнәні тастаған кезде күнәні зияндығы үшін тастайды және жасаған күнәсі үшін өкінеді. Өкінуіне де себеп болатын нәрсе сол жасаған күнәсінің зияны, зардабы. Енді адам шынайы тәубе ету үшін күнәлердің барлығын тастауы қажет. Неге? Себебі тәубе еткен адам ең бірінші шарты тәубенің өкінуі қажет. Ал не үшін өкінеді? Себебі күнәнің зияны, зардабы бар. Сол үшін өкінеді. Яғни адам ұрлықты, ұрлық болғаны үшін емес, күнә болғаны үшін және күнәнің зияны, зардабы болғаны үшін тастайды және сол жасаған күнәсі үшін өкінеді. Себебі ол күнәнің ертең қияметте зияны, зардабы бар. Ал енді күнәнің зияны, зардабы болу жағынан бұл нәрсе, яғни бұл сипат күнәдегі барлық күнәларда бар. Барлық күнәлердің қияметте зардабы бар. Ал енді адам бір күнәні тастаған кезде зардабын біліп, өкініп тастайтын болса, онда ол адамның әтейілеп басқа бір күнәні жасап жүруі ақылға сыйымсыз дүние. Мысалы, бір адамның жақыны қайтыс болды. Қайтыс болуы, яғни жақынынан ажырауы. Жақынынан ажырайды. Осы нәрсе оның жүрегіне батады. Адам ақыл иесі болатын болса, жақынының қайтыс болғаны үшін қиналады, өкінеді. Оның қалай қайтыс болғаны үшін емес. Қалай қайтыс болу, бұл әртүрлі себептермен бола береді. Яғни,
Мысалы, біреудің жақыны қайтыс болса, тоғырып қайтыс болса, неге машина басып қайтыс болмады екен, немесе неге мынандай бір себеппен қайтыс болмады екен деп өкінбейді. Себебі нәтиже бір, ол қайтыс болу. Адам күнә жасаған кезде де, яғни зина жасады ма, ол күнә оның зардабы бар. Арақ ішті ма, ол күнә оның зардабы бар. Ұрлық жасады ма, ол күнә оның зардабы бар. Яғни ол күнә болғандығы үшін және оның ахиретте зардабы болғаны үшін адам тәубе етеді, өкінеді. Ал егер зина жасаған үшін өкінсе, бірақ арақ ішкен үшін өкінбесе, немесе ұрлық жасағаны үшін өкінбесе, бұл адам әлгі қайтыс болған жақыны жайында неге ол бұлай қайтыс болды екен, бұлай қайтыс бола сағанда болар еді деген адам сияқты. Бұл адамның ақыл есі негізі орнында емес. Адам мысалы ұрлықты тастаған кезде оның сол күнәсін кешіретін ұрлықты тастауы емес, ұрлықты жасағанына өкінуі. Адам не үшін өкінеді? Күнәнің зияны зардабы болғаны үшін өкінеді. Ал енді зиян зардабы болу жағынан күнәлердің барлығы бірдей. Күнәлердің барлығы бірдей. Ондай болатын болса, біз тәубе өкіну дейтін болсақ, қалайша адам бір күнәға өкінеді, екінші бір күнәға өкінбейді? Барлығы бір, барлығының зардабы бар. Ондай болатын болса, яғни шынайы өкінген адам бір күнәні істеп жүріп, екінші бір күнәні тастауы бұл ақылға сыйымсыз нәрсе. Яғни ақылда адам шынайы тәубе етем десе, күнәлердің барлығын тастауы қажет. Және күнәлердің барлығына бірдей өкінуі керек. Бұл негізінде. Ал енді бірақ адамдардың бір күнәні істеп жүріп, екінші күнәні тастауы, тәубе етуі оған мүмкін бе? Өмірде қарап отыратын болсақ, бұл нәрсе мүмкін. Яғни бір адам үлкен күнәлерді тастауы мүмкін, бірақ кіші күнәларға көңіл бөлмейді. Кіші күнәлерді істеп жүреді. Бұл нәрсені жалпы өмірде көруге, кездестіруге болады. Енді бұл адамның осы істеп жүрген ісінен пайда бар ма, жоқ па? Немесе бір адам, мысалы, арақ ішуді тастады, зина жасауды тастамай жатыр. Зина жасауды тастады, өтірік сөйлеуін тастамай жатыр. Немесе, мысалы, зинаны, арақ ішуді, өтірік сөйлеуді тастады да, бірақ мына жақтан процентке ақша алып, ақша беріп жүр. Бұл адамның мына істерді тастауы, сол істерге өкінуі пайда береді ме, бермейді ме? Кейбір ғұламалар айтқан, бұл шынайы тәубе емес, себебі тәубе деген өкіну, ал өкіну күнәлер үшін болады. Ол жерде мына күнә үшін өкіну, мына күнә үшін өкінбеу деген нәрсе жоқ. Өкіну, яғни жалпы күнәнің зардабы үшін, ондай болатын болса, күнәлердің барлығы үшін адам өкінуі керек дейді. Бірақ дұрыс сұрағы имамдарымыз айтады, әлбетте бұл шынайы Алла Тағала бізден талап еткен тәубе болмағанымен бұның да өзіндік пайдасы бар дейді. Неге? Себебі яғни адамның күнәсінің аз болуы мен көп болуының айырмашылығы бар. Бір адам арақ ішті, зина жасады, ғайбат айтты, өтірік сөйледі, әлгі процентке ақша беріп, ақша алды. Ал енді екінші бір адам тек қана зина жасады, немесе тек қана өтірік сөйледі. Ол өтірік сөйлеген үшін күнә алады. Бірақ ол адамға зина жасады, арақ ішті деп күнә жазылмайды. Күнәнің аз болуы, көп болуы бұл да адамға өзінің пайдасын береді, немесе зиянын келтіреді. Пайдасын беруі, яғни зиянның азырақ болуы. Яғни ешқандай одан пайда жоқ деп айту бұл да шариғатқа сай келмейді. Себебі дінімізде күнәнің аз болуы адамның азабының аз болуына және күнәнің көп болуы адамның
azabının көп болуына себеп деп айтады. Ондай болатын болса, яғни адамның бір күнәдан тәубе етіп, екінші бір күнәдан тәубе етпеуі мүмкін. Оған бірінші мысал, адамның үлкен күнәләрді істеп, кіші күнәләрді немесе кіші күнәләрді істеп, үлкен күнәләрді тастауы. Бұл мүмкін. Мысалы, бір адам патшаның отбасына қатысты күнә жасады, яғни мысалы оның баласын өлдіріп қойды дейік, және қорасындағы малын өлдіріп қойды. Екеуі де патшаға қатысты қылмыс. Бірақ бұл баласын өлдіріп қойған кезде баласы үшін қаттырақ өкінеді, осы үшін мені қатты жазалайды-ау деп. Сол үшін өкінген кезде өлдіріп қойған малы үшін көп уайым жемейді. Неге себебі? Патшаның баласын өлдіру мен қорасындағы малын өлдіру екеуі екі түрлі деңгейде. Бір адам біледі, үлкен күнәлердің зардабы ауыр екендігін, кіші күнәлердің зардабы үлкен күнәлерде емес екендігін. Сол үшін үлкен күнәлерден көбірек қорқады да, оны тастайды, кіші күнәлерді тастамайды. Мысалы, дәрігер бір адамға айтады: сенің мынандай дертің бар, бұл дертіңде бал жеуіңе болмайды. Бал саған зиян келтіреді. Және балға ұқсаған нәрселерді де жемегенің абзал, себебі оның да зияны бар. Мысалы, шекер, немесе тағы да басқа сол секілді. Енді ол балдан қаттырақ ескертеді, басқасынан тура онда ескертпейді. Шариғатымызда да күнәлер, үлкен күнәлер және кіші күнәлер болып бөлінеді. Үлкен күнәлердің зардабы ауыр және арнайы тәубені қажет етеді. Кіші күнәлер сіздің оқыған намаздарыңыз, тұтқан оразаларыңыз, сол құлшылықтардың арасында жасалған күнәлердің кафарат болуына, яғни кешірілуіне себеп болады. Адам осы тұрғыдан үлкен күнәлерді тастап, кіші күнәлерді істеп жүруі мүмкін. Немесе басқа бір адам, екінші бір мысал, адамдардың ақысына қатысты күнәлерден тәубе етеді, бірақ Алла мен өзінің арасындағы күнәлерден тәубе етпеуі мүмкін. Себебі ол жүрегінде біледі, адамдардың ақысын жейтін болса, оның кешірімі адамдардың кешіруіне байланысты. Ал Алла мен пенденің арасындағы мәселеде Алла Тағала өзі кешіре береді және оның кешірілуі жеңілдеу деп біледі. Сол үшін Алла Тағала Рахим, Рахман, мейірімді, рахымды деп Алла мен өзінің арасындағы мәселелерде күнә жасап жүруі мүмкін, бірақ адамдардың ақысын жемеуге тырысады. Бұндай адам да болады. Немесе үлкен күнәлерді істеп жүріп, кіші күнәлерді істемеуге тырысатын адам бар. Бұндай адам да кездеседі. Бұл адамның иманы әлсіз, күнәнің зардабын біледі, бірақ шахуаты күшті. Иманы мен шахуаты бір-біріне қарсы келген кезде шахуаты басып кетеді, сонымен ол күнәлерді жасайды. Үлкен күнәлерді жасайды. Бірақ оның иманы кіші күнәлерді жасатпауға шамасы жетеді, жасатпайды. Және ең болмағанда мен намазымды оқып жүре берейін дейді. Ең болмағанда намазымды оқиын, иншалла осының бір пайдасы болар деп ойлайды. Бұл нәрсе де мүмкін. Яғни көптеген адамдар бар, күнәлерді істеп жүреді, бірақ намаз оқиды. Бұл адамдарды шариғат терминінде пасық адам дейді. Яғни пасық адамның намаз оқуы мүмкін бе? Намаз оқуы мүмкін. Яғни күнәһар адамның ораза тұтуы мүмкін бе? Мүмкін. Яғни ол оразасын тұтып жүр, намазын оқып жүр, бірақ сонымен бірге күнәсін жасап жатыр. Бұл да мүмкін. Бұл да мүмкін. Енді бұның ешқайсының ешқандай пайдасы болмайды. Яғни адамдардың ақысын жеп жүрген және Алла мен арасындағы мәселелерде күнә жасап жүрген адаммен
адамдардын аксын жеместен тек гана Алла мен пенденин арасындагы маселелерде күнө жасап жүргөн адам экөө тең деп эч ким айта алмайт. Күнөсү көп адам мен күнөсү аз адам экөө бирдей деп эч ким айта алмайт. Үлкен күнөлөрдү жасап жүргөн адам мен тек гана киши күнөлөрдү жасап жүргөн адам экөө бирдей деп эч ким айта алмайт. Ондай болатын болса, яны бунун да Алла Тагаланын алдында иншалла пайдасы бар. Бирок бул шаригат талап эткен алга тубу илаллахи тәубатан насуха шынай тәубе етиңдер деп Алла Тагала буйурган тәубе эмес. Ол тәубеде адамның жүрегінде сондай өкініш болады, ол өкініш бүкіл оның тула бойын билейді, тула бойын баурап алады. Ол сол күнәләре үшін өкінеді. Ал күнә үшін өкінетін болсаң, оның зардап болғаны үшін, онда зина үшін де өкінуің керек, ұрлық үшін де өкінуің керек, арақ ішкенің үшін де өкінуің керек, барлығына өкінуің керек, себебі барлығының зардабы бар. Және жалпы имамдарымыз тәубе бұл өкіну деген кезде, яғни адамның күнәсін кешіретін ол арақты тастауы емес, сол үшін өкінуі мысалы. Зинаны тастауы емес күнәні кешіретін, зина үшін өкінуі. Сен зинаны тастасаң, онда болашақта саған зина жасады деп жазылмайды. Бірақ өткен жасаған зинаң кешіріледі ме? Ол үшін адам өкінуі керек, яғни тәубе етуі керек. Ал тәубе негізінде бірінші өкінуден тұрады. Өкінген адам барлық күнәға бірдей өкінеді. Енді екінші бір мәселе тәубеге қатысты. Бұл адам мүмкіндігі бар еді күнә жасауға, күнә жасап жүрді. Бір күні келді де мүмкіндік қолынан шығып кетті. Ешқандай ода мүмкіндік қалмады күнә жасауға. Бұл адамның енді тәубе еттім, астағфирулла, сол күнәләрім үшін деуі қабыл болады ма, болмайды ма? Яғни мысалы бір жас жігіт зина жасап жүрді. Бір күні келді де ол өзінің әлгі еркектік қасиетінен, мүмкіндігінен айырылып қалды. Сонымен тәубе етті. Немесе әлгі адам жас кезінде күнә жасап жүрді, кейін үлкейген кезде оның бойынан күш қуат кетті, дәрмен кетті, жастық шақтағы қызығу кетті күнәларға. Сонымен ол тәубе етті, намазын бастады. Бұл адамның тәубесі қабыл болады ма, болмайды ма? Имамдарымыз айтады, егер сол күнәға, сол күнәні жасауға мүмкіндігі қалмағаны үшін тәубе еткен болса, бұл адамның тәубесі қабыл емес деді. Ал бірақ мүмкіндіктен айырылғаннан кейін ол адамның жүрегіне иман келді. Иманы күшейді. Алдын істеген күнәләрі үшін өкінді. Қатты өкініп, қынжылды, қиналды. Яғни оның жүрегінде сондай өкініш пайда болды. Егер ол адамға мүмкіндік қайтып келетін болса, ол бәрібір әлгі күнәға бармайды. Егер осындай жағдайда ол адам өкінетін болса, онда иншалла Алла Тағала ол адамның тәубесін қабыл етеді және ол адамның алдыңғы жасаған күнәләрі кешіріледі. Кейде көріп жатамыз, мысалы қызметте жүрген кезінде ішеді, қыз келіншектерге барады, кейін пенсияға шығады, ақсақал болған кезінде оның барлығын тастайды. Неге? Себебі болды, бойдан күш қуат кетті, бұрынғы қызмет жоқ, бұрынғы мүмкіндік жоқ. Сонымен намазын бастайды. Бұл адам егер алдыңғы күнәләрі үшін өкініп, қынжылып, қиналып, жүрегі өртенетін болса, және қайтадан сол бұрынғы қызметіне, жастық шағына қайтқан күннің өзінде әлгі жүрегіндегі өкіну бұның әлгі күнәләрді істемеуіне себеп болатын болса, онда иншалла Алла Тағала оның ол күнәләрін кешіреді. Себебі бұл адамның тәубесі шынайы тәубе. Ал әлгі түлкі сияқты секіріп-секіріп етке жете алмағаннан кейін
фу, қандай сасық ет деп кеткен сияқты. Егер сондай болатын болса, әлбетте бұл адамның тәубесі тәубе болып есептелмейді. Екінші мәселе, немесе үшінші мәселе тәубеге қатысты, тәубе жасаған адамның күнәсін ұмытқаны жақсы ма, ұмытып кеткені, немесе әрдайым күнәсін еске алып, сол үшін қиналып, қынжылып жүргені жақсы ма? Қайсысы абзал болып есептеледі? Кейбір имамдарымыз айтады, шынайы тәубе бұл әрдайым күнәңді еске алып, күнәң сенің көз алдыңда тұруы дейді. Екінші бір имамдар айтады, сенің ол күнәға қайтпауың, ол күнәні мүлдем ұмытып кетуің дейді. Имам Абу Хамид аль-Ғазали рахмаһуллаһ айтады, бұл жалпы тасауф саласындағы кейбір имамдардың сөздері, әргім ол жерде өзінің жағдайына, өзінің халіне қарап айтқан, бірақ бұл жердегі мәселені жалпы кеңінен қарастыру керек деді. Егер адам жаңадан тәубе еткен болса, жаңадан тәубе етіп, енді құлшылыққа кіріскен болса, онда өткен күнәлер үшін қатты өкіну керек, қиналу керек, жылауы керек, ол адамның тәубесі қабыл болуы үшін деді. Бастапқыда осылай болуы керек деді. Ал бірақ кейін құлшылыққа кірісіп, иманы күшейіп, тура жолға тұрса, онда уақыт өте келе, ол артыңғы күнәлерді ойлап, сонымен әуре бола берместен, енді Алланың алдындағы дәрежесін арттыруымен көбірек бас қатыруы керек деді. Оған имам Абу Хамид аль-Ғазали рахмаһуллаһ мынандай мысал келтіреді. Бір адам өзенде тұрған көпірді бұзып тастады. Сөйтіп бір күні өзеннен арғы бетке өту керек болды. Көпірді өзі бұзып тастаған, қиналып суға ағып кетейін деп әйтеуір екінші жағаға шықты. Екінші жағаға шыққаннан кейін сол істеген ісіне, яғни көпірді бұзғанына жылап отыра беретін болса, ары қарай жүруі керек. Онда бұл адамның ісі орынсыз болады деді. Егер мысалы күндіз болса, жол ашық, жол жүруге мүмкіндігі бар, бұндай кезде істеген ісіне өкініп, жағада жылап отыра берсе, ол ары қарай көздеген жеріне жете алмайды деді. Ал бірақ ол өзеннен өткен кезде, мысалы түн болып қалатын болса, немесе ар жақты жолға шығуға мүмкіндік болмай тұрса, ол кезде жағада отырып жыласа, оған жарасады деді. Жағада отырып жылайтын болса, істеген ісіне өкініп, оған жарасады деді. Тура сол сияқты, яғни басында сіз күнәдан енді шықтыңыз, күнәләрді тастадыңыз, ол кезде сіздің ең бірінші жасайтын қадамыңыз, сол әрдайым күнәңізді ойлау, сол үшін өкіну, жылау, Алладан кешірім сұрау. Бірақ уақыт өте келе, яғни сіз басқа уақыт, мысалы бір жылдан кейін, екі жылдан кейін, үш жылдан кейін әлі де соны ойлап тек қана жылап отыра берсеңіз, жылап отырып уақытыңыз өтіп, мына жақта Құран жаттауға уақыт таппасаңыз, көбірек зікір етуге уақыт таппасаңыз, көбірек білім алуға уақыт таппасаңыз, сіз бір орында тоқтап қалған адам сияқтысыз. Сол үшін де бұл жердегі мәселе жалпы, яғни бастапқы кездегі жағдай, және кейін адам тура жолға тұрып, әлхамдулилла иманы күшейіп, ол күнәләрді мысалы жек көріп кетті, болды ол күнәларға қайтпайтындай иншалла деңгейге яғни жетті, ондай кезде әрі қарай өзінің деңгейін, Алланың алдындағы дәрежесін жоғарылатуды ойлауы керек дейді. Және одан кейін егер сол күнәларды ойлауы, есіне түсіруі жүрегінде қайтадан бір шәхуатты қоздыратын болса, сол күнәларға деген жүрегінде бір сағыныш, немесе яғни қайта солар жасау деген бір қалау пайда болып жатса, онда ол күнәларды қолынан келгенше ұмытуы керек деді. Әсіресе мысалы жас жігіт, ол күнәсін ойлаған сайын сол күнәсімен бірге болған ләззатты есіне түсуі мүмкін, соның себебімен қайтадан ол күнәға қайтып кетуі мүмкін. Ондай кезде қолдан келгенше ол күнәні,
күнәгә байланысты мәсьәләләрне және соған байланысты адамдарды, яны барлығын ұмытуға, барлық сол күнәгә қатысты болған нәрседен қарым-қатынасты үзуге тырысуы қажет. Енді адамдар жалпы тәубе етеді. Тәубе еткеннен кейінгі жағдайы әртүрлі болып жатады. Жалпы тәубе етуші адамдар 4 деңгейде болады. Біріншісі шынайы тәубе етеді және өткен күнәләрінің орнын толтыру мүмкін болса толтырады, яғни қазасын өтеп немесе сол күнәләр адамдардың ақысына қатысты болса, адамдардың ақысын қайтарып қолынан келген істейді және одан кейін ол сол тура жолға түскеннен кейін тура жолда тұрақты болады. Кез келген адамнан болатын, яғни байқамастан жасап қоятын немесе байқамастан сөйлеп қоятын бір күнәләрді ғана ол жасап қояды. А бірақ негізінде тәубе етті ме, мысалы 5 уақыт намазына тұрақты болды, жамағат намазына қатысуға тұрақты болды, күнде Құранын оқып жатыр, күнде зікірін айтып жатыр, оразасын тастап жатқан жоқ, зекетін беріп жатыр. Яғни ары қарай Алла Тағала бұйырғандай өмір сүріп кетті. Бұл бірінші деңгейдегі адамдар және ең абзал тәубе осы болып есептеледі. Имам Абу Хамид аль-Ғазали рахмаһуллах бұл адамды ан-нафсул мутмаинна, яғни тыныштық тапқан нәпсі иесі дейді. Яғни ол тура жолға келді, хидаят тапты, хидаят жолында альхамдулилла оның жүрегі орнықты, тыныштық тапты, сонымен ол ары қарай жалғасып кетті. Бұл бірінші деңгейдегі адамдар. Екінші деңгейдегі адамдар, олар да үлкен күнәлерден тәубе еткен және қолдан келгенше кіші күнәлерді де тастап істемеуге әрекет етіп жүр. Бірақ кейде әтейлеп ниеттенбестен кейбір күнәләрді жасап қояды. Бірақ жасап қойғаннан кейін өзін сол үшін сөгеді, өзін кінәлайды және сол істі істемеуге болды, енді істемеймін деп нақты шешім қабылдайды. Бұл нәрсе кез келген адамда болуы мүмкін. Яғни ниет еткен жоқ, сол күнәні істеймін деп. Бірақ мысалы достарымен кездесіп қалды, сонымен жүр деп бір жерге барып қалды да, шахуаты басым келді, күнәға түсіп қалды. Бұл әсіресе жастарда болатын нәрсе. Яғни оның бұзық достары бар, солармен кездесіп қалды. Ана жерде бір вечеринка бар, жүр кеттік, пәленшен туылған күнде, қой мен намаз оқып жүрсіп, әшін отырасында қайтасын ғой деді. Барды да, сол жерге барғаннан кейін нәпсісі қозып кетті, шайтан азғырды, сөйтті де, мысалы, сол жерде зина жасап қойды. Артынан өкінді. Болды, енді иншалла қайталамаймын деп, қиналды, қынжылды, өзіне уәде берді. Және өзін сол істегені үшін, барып қойғаны үшін жек көрді. Бұндай адамды имамдарымыз ан-нафсул лауама, өзін кінәлаушы, өзін сөгуші нәпсі иесі дейді. Иншалла Алла Тағала, яғни бұл адамның да тәубесін қабыл етеді және бұл да бір жақсы деңгей, енді алдыңғы деңгейден төмен болса да, бірақ көпшілік адамдар осы деңгейде дейді. Құранда Алла Субханаһу ва Тағала ондай адамдар жайында: "Валлазина иза фаалу фахишатан ау заламу анфусахум закаруллаха фастагфару лизунубихим". Олар егер бір фахиша, яғни бір арсыздық, бір сондай күнә істеп қоятын болса, немесе өздеріне зұлымдық жасап қоятын болса, олар Алланы зікір етеді және күнәләрі үшін кешірім сұрайды дейді. Алла Субханаһу ва Тағала бұл жерде оларды иза фаалу фахиша, яғни бір ауыр күнәні әтейлеп ниеттенбестен, бірақ шахуаты басым келіп кетіп, мысалы істеп қойып, немесе өзіне зұлымдық жасап қойғаннан кейін
тәубе еткен үшін, Алладан истиғфар сұраған үшін Алла Тағала оларды мақтап жатыр. Яғни олар мүлдем күнә істемейді, олар мүлдем қайтадан күнәге қайтпайды деп жатқан жоқ, ол күнә істеп қояды. Бірақ күнә істеп қойғаннан кейін Алла Тағала айтады: "Закаруллаха", қайтадан Алланы есіне түсіреді. Субханалла, мен не істеп қойдым? Мен бұның барлығын тастаған жоқ бедім. Неге қайтадан бұларға қосылдым? Болды, енді бұдан кейін бұл нәрсені істемеймін. Астағфирулла деп өкінеді, кешірім сұрайды Алла Тағаладан. Бұндай адамдар көптеп кездеседі. Бірде осында мешітте намаздан шықсам, бір жігіт келіп тұр. Яғни бір сондай ішінен өртеніп, қиналып тұрғаны көрініп тұр. Мен, дейді, алдын намазды бастамай тұрған кезде жүрген бір қызды кездестіріп қалдым, дейді, өзім жүрген қызды. Сөйтіп білмеймін, әйтеуір сөйлесіп тұрдық та, шайтан азғырып, қонақ үйден қалай шыққанымызды білмей қалдық, дейді. Сол жерде кәдімгі төсекке жаттым, төсекке жатып, енді зинаның үлкен жасамақшы болған кезде сартта басыма ой келді, дейді. Субханалла, мен не істеп жатырмын? Мен намаз оқып, бұл жол тастаған жоқпын ба, дедім де, сол жерде қайтадан киімімді кидім де шығып кеттім, деп келіп тұр, енді не істеймін, деп. Енді не істеуім керек қазір, деп. Яғни ол күнәға барып қалды. Енді әлгі жаза міндет болатын зинаны жасамаса да, оның кіріспелерін барлығын жасады. Бірақ Алла субханалла тағала айтқандай: "Закаруллаха фастағфиру лизунубихим". Алланы есіне түсіріп, сол жерде истиғфар айтып, істеген ісіне өкініп, мешітке келіп тұр, енді мен не істеуім керек, деп. Иншалла, бұл да бір жақсы деңгей болып табылады. Үшінші деңгейдегі адамдар тәубе етеді, біраз уақыт жақсы халде жүреді, бірақ басындағы әлгі энергия, басындағы одағы күш-қуат әлсірей бастайды. Сөйтетті, бір күндері кейбір күнәларды әтейіліп қайтадан жасай бастайды. Әтейіліп сол күнәларды жасай бастайды. Жасап жатқан кезде соны күнә екенін біліп тұр, және өз әтейіліп барып жасап жатыр. Жасап болғаннан кейін қайтадан өкінеді, қайтадан қиналады. Неге мен осын жасап қойдым, неге жасап қоя берем қайтадан, деп. Болды, иншалла енді жасамаймын, дейді. Кейін бір күндері шахуаты қозады, қайтадан қалтасына ақша түседі, сол күнәні іздей бастайды. Қайтадан барып сол күнәні жасайды. Жасап болғаннан кейін қайтадан өзін жек көреді. Не үшін мен осы күнәден арыла алмай қойдым, деп қиналады. Бұл үшінші деңгейдегі адамдар. Яғни алдыңғы деңгейдегі ол әтейілеп соны ниеттеніп жасаған жоқ. Ал мынау үшінші деңгейде ол әтейілеп соны жасайды. Кейде шахуатты қатты қозып кеткен кезде өзін ұстай алмай қалады да, әтейілеп өзі іздеп барып сол күнәні жасайды. Мысалы, барып зина жасайды. Жасап болғаннан кейін қайтадан өкінеді, өзін жек көреді. Бұл адам Әннәфсул мусауиле, яғни иншалла тастаймын, иншалла тастаймын, деп жүрген адам. Және жалпы тозақта ертең жануға адамның, немесе жанып жатқан кезде көп айтатын сөзі, бұл жайында ғұламалардан сөздер келеді. Осы сәуфа, сәуфа, енді, енді, енді істеймін, енді тастаймын деген сөз бізді құртты, деп олар айтады, деді. Ең қатты өкінетін нәрсесі осы болады, деді. Қарап отыратын болсақ, бәрімізде де тура сол. Бір нәрсені бүгін ниеттенесің, бірақ әйтеуір жұмыс болады, дүние тіршілігі, сонымен істей алмай қаласың да, кешке айтасың: "Иншалла, болды, енді ертең істеймін", дейсің. Ертең келеді, тура тағы да сондай дүние тіршілігімен, сөйтесің, онар күн тағы да: "Міне, енді иншалла бүгін", деп. Сөйтіп жүре бересің, жүре бересің, бір күні өлімнің қалай келгенін білмей қаласың. Алла субханалла тағала бұндай адамдар жайында: "وَآخَرُونَ اعْتَرَفُوا بِذُنُوبِهِمْ خَلَتُوا عَمَلًا صَالِحًا وَآخَرَ سَيِّئًا". Бір адамдар күнәлерін мойындап жатыр, жақсы амалдар мен жаман амалдарды араластырып қойды, дейді.
Asallahu ayyetubu aleyhim. Allah Teala kalasa onun künasını keçirir dedi. Yani o jalpı namazını tastap koygan jok, orazasını tastap koygan jok, bırak sonmen birge ülken künanı jasap jor. Bu adam jaksı amalmen jaman amaldı aralastırgan adam bolup esептеледи. Bırak olay jüre beretin bolsa ertең жағдайы қазіргі жағдайынан да мүшкіл болу қаупі бар. Бұл адамға да негіз тәубе етуге асығуы керек. Ал енді 4-ші деңгейдегі адамдар бұл күнәлар тастайды, намазын бастайды, ораза тұта бастайды, мешітке келіп жүреді. Бірақ біраз уақыттан кейін оның барлығын қайтадан тастап, бұрынғы жағдайына қайтып кетеді. Ондай адамдарды өмірде көп деп кездестіруге болады. Кезінде намаз оқып жүрген, намаз оқығанда да кәдімгі тақуалықпен тек қана адал нәрсені жеуге тырысып, кез келген шубха болған нәрсені тастаған, бірақ біраз уақыттан кейін ол нәрселердің барлығын тастап, бұрынғы халіне қайтып кетеді. Өкінішке орай ондай жолда жүрген, яғни қазіргі жастардың тілімен айтатын болсақ, қуып жүрген, діни университет бітірген, медресе бітірген жігіттерді де көруге болады. Кейін басқа салаға, басқа салада жұмыс істеп кетті, достары себеп болды, тағы да басқа. Ол кезінде Құранда жаттаған, мысалы ол бірнеше паралар біледі. Бірақ істеп жүрген ісін қарасаң, темекісін шегіп жүр, намазын оқып жүрген жоқ, әлгі вечеринкалардан қалмайды, қыз келіншектерден қорғалмауға тырысады. Бұл адам басында, яғни тәубе етті де, немесе жақсы жолда жүрді, кейін қайтадан жаман жолға түсіп кетті. Бір кісіні танимын өзім. Енді ол тақвалық жолға түскенде, енді керемет жолда жүрді, бірақ енді өзіне қатты мәміле жасап қойды ма, кейде, яғни артық тақуалық жасаймын деп, шариғат оған мүмкіндігіне қарай амал еттесе, ол өзінің мүмкіндігінен де асырып жіберді ма, бір күндері келді, шыдай алмай сынды. Сол үшін де пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямнан келетін хадис бар, кім бағанағы дінді жеңем десе, дін оны жеңеді деді. Яғни үтіп адамның қатты артық Алла Тағала бұйырған деңгейден де артығырақ әрекет жасаймын деуі. Бұл да бір күні келіп сіздің шыдамыңыздың таусылуына алып келуі мүмкін. Яғни ол адам нанды өзі қолымен нан пісіріп кетті. Біреулер үйінде ыдыс, біреудің үйіне барады, үйіне барса олардың үйінен тамақ жемейді, оның тамағының қандай екенін білмеймін дейді. Енді ол бағана тәкфир жолына түсіп, бұлар кәпірлер деп жатқан жоқ, бірақ артық тақуалық жасаймын деп. Сөйтіп тамақты да өзі үйінде істеп кетті. Әйелі әлі намазға келмеген, намаз оқымай, әйелім бойы таза емес, оның жасаған тамағы маған қалай болады деп тамақты өзі істеп кетті. Енді былайша айтқанда барлық нәрсені бағанағыдай ең кемел түрде жасаймын деді, бірақ соңында сақалын қырып тастады, қайтадан темекісін шегіп кетті, енді бұрынғы жұмысына қайтадан қайтып кетті, сөйтіп жүрген жолынан мүлдем 180 градусқа бұрылып кетті. Енді бұл адамның халі қандай? Егер қайтадан тәубе етіп, шынайы өкініп жатса, иншалла Алла субхана ва тааля кешірер. Ал бірақ тура сондай халде кететін болса, егер жүрегінде иманымен кететін болса, иншалла ол тозақта мәңгі қалмайды. Енді біз әлбетте бұл адам міндетті түрде жазаланады деп айтпаймыз. Алланың қалауына қалдырылады. Алла қаласа бір себептермен оның күнәсін кешірер. Бірақ Алла әділдігімен мәміле жасайтын болса, енді ол адамның жағдайы мүшкіл, жағдайы қиын. Және ертең солай жасап жүріп, яғни сол күнәда жүріп, ертең тәубе ете алмай қалуы да мүмкін. Тәубе ете алмай қалуы мүмкін. Себебі адам бір күнә жасаса,
оның жүрегіне қарадақ түседі, тағы бір күнәсі жасаса тағы қарадақ түседі. Және әсіресе Алла Тағала лағнат айтқан, пайғамбарымыз лағнат айтқан күнәләрді жасап жүрген болса, кейбір имамдарымыз айтады, лағнат деген, яғни Алланың оған лағнаты болсын, лағнеті болсын, қарғысы болсын деген хадистердегі лағнет ол бір жүзіңнің қарайып кетуі емес. Бір күнәні істегеннен кейін екінші бір күнәға түсуің деді. Екінші күнәні істегеннен кейін үшінші күнәға түсуің деді. Яғни бұл уқубатул хирман деді. Уқубатул хирман махрум қалу жазасы дейді. Бұл ең ауыр жаза. Адамның тәубеден махрум болуы, тура жолға келуден махрум болуы бұл ең ауыр Алла Тағала бұл дүниеде жазалайтын жаза болып табылады. Ал лаан деген сөз, яғни қарғыс араб тілінде аттард уали ибад, бір нәрседен ұзақтату деген. Яғни ол адам Алланың рахметінен ұзақ болсын, Алланың мейірімінен ұзақ болсын деген сөз. Ол сондай күнәні істеп жүр ме, қарғысқа лайық болып жүр ме, онда ол күнәден екінші күнәға түседі, екінші күнәден үшінші күнәға түседі, жақсы жолдас кездестіре алмайды, оған тек қана жаман адамдар жолдас болады. Яғни оның тәубеге, хидаятқа келуіне себеп болатын кез келген себептерден ұзақ болады да, соңында мүлдем тура жолдан, ақиқат жолынан тайып кетуі мүмкін. Алла субханаһу ва тағала бәрімізді бұндай жаман нәтижеден, соңының жаман болуыдан Алла Тағала бәрімізді сақтасын. Және тәубеге қатысты басқа да мәселелер бар. Алла нәсіп етсе, ол мәселелерді иншалла келесі дәрісімізде үйренеміз. Алла субханаһу ва тағала бәрімізді иншалла шынайы тәубе еткен сүйікті құлдарынан етсін. Алла Тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллаһумма ва бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирука ва атубу илайка.